Қалибек Қуанышбаев атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық музыкалық драма театры кішкентай көрермендеріне керемет сый ұсынбақ. Өте қызықты да танымдық ертегілердің бірі Бразилия байлығын 23 желтоқсан күні театрдан көре аласыздар. Максим Горький атындағы мемлекеттік академиялық орыс драма театрында балақайлар үшін Карнаухова мен Леонид Браусевичтің «Аленький цветочек» ертегісін сахналайды. Театр әртістері тамашалаушыларды орыс ұлтының ежелгі тұрмысы мен тіршілігінен хабар беретін ғажайып ертегінің сиқырына бөлейді. Балақайларыңызбен бірге қойылымның куәсі болыңыздар. Қазақстан Республикасының ұлттық мұражайында Ресей көркемсурет академиясының академигі, халық суретшісі Алексей Талащук пен Ресей суретшілер кеңесінің мүшесі, Санкт-Петербург академия мүшесі, кескіндемеші Латиф Хазбековтың туындыларының көрмесі өтуде. Бұл жолы суретшілер біздің елімізге кескіндемелерімен, акварельді және емальмен салынған шығармаларын әкелді. Бұл көрмеге суретшілердің 20 жылдан асса уақыт бұрын салған жұмыстары қойылған. Олардың қай шығармасын алмайық, мұндағы түстік шешімдер көркемдіктің басты құралы болып табылады. Өнер әлемімен өмірі біте қайнасқан қылғалам шеберінің туындыларын тамашалау мүмкіндігі өз елімізде бұйырып тұр. Өткізіп алмаңыздар. Қазіргі заманғы өнер мұражайында Ресей Федерациясының еңбек сіңірген суретшісі Ника Сафронттың көрмесі өтуде. Тарихта алғаш рет көлемді картиналар жинағы Астана тұрғындары мен қонақтарының назарына ұсынылды. Классикалық портрет, кескіндеме, символизм стиліндегі сюжеттік композициялардан құрылған 140-тан астам еңбек халық бағасын күтеді. Таңдамалы атауын иеленген бұл жолғы көрме көрермен таңдауының шыңына айналары сөзсіз. Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық драма театрында Жабал Ерғалиевтің қас қағым метафизикалық трагедия сахналанады. Қойылым қазіргі қоғам тіршілігінің айна қатесі нұсқасын сахна арқылы жеткізеді. Мұнда да өмірдің ақ пен қарасы махаббат атты құдіретті сезіммен өрілген. Шығарманың негізгі айтары адамзаттың ақ жолынан айнымай адал ғұмыр кешуі. Туындының сахналық нұсқасын жасаған режиссер Елік Нұрсұлтан. Зазеркалье Қуыршақ театрындағы сүйікті әртістеріңізбен жас сахна театрында қауышыңыз. Театр ұжымы балаларға жаңа жылдық сый ұсынбақ. Қойылымдағы кішкентай Қалтауыздың Аяз атаны көрсем, оның үлкен қапшығынан керемет сыйлықтар алсам деген жыл бойғы арманы шындыққа айналады. Қалтауыз күтпеген бұл сәт оны қаншалықты қуанталды. Мереке соңы немен тарқады? Білгіңіз келсе, театрға асығыңыз. Спектакль соңы сізді де таңғалдыруы мүмкін. Қазақстан Республикасының мемлекеттік Әбілхан Қастеев атындағы өнер музейіндегі Кеңес одағы кезіндегі бейнелеу өнері залы Кеңес кезіндегі үздік өнер туындыларын назарларыңызға ұсынады. Бұл бөлімдегі картиналар әр түрлі үлгіде және стилистикалық бағыты социалистік шындықтан абстрактілі палатноға дейін баяндалған. Көрме залында өнердің әр саласынан, атап айтсақ, кескіндеме, мүсін, графика, қолданбалы өнер туындылар бар. Бұл көрме зал үлкен үш бөлімнен тұрады. Яғни бұл музей осы Әбілхан Қастеев мұражайындағы ең үлкен көрме залдардан, яғни тарихи өзінің жанрлық өзінің ерекшелігі бар көрме залдар. Бұл бөлімде сіздер сол кеңес дәуіріндегі майталман суретшілердің жұмыстарымен қатар сол 15 республикадағы талантты деген әр елдің суретшілерінің сол елдің табиғатымен, сол елдің дәстүрімен тереңдей бойлай аласыздар. Бұл жерде суретшілер оның ішіндегі ең атақтылары да кеңес дәуіріндегі сол мектептің, яғни көркем сурет мектептерінің шәкірттерінің жұмыстары, сол кезеңдердегі сіздер яғни біріккен суретшілерінің ұйымдарымен, сол мектептермен, школда жаңағы көрген дәстүрлерімен таныса отырасыздар.